Осымен 32-ші рет ұйымдастырылғалы отырған жазғы олимпиада ойындарын Жапонияның Токио қаласы араға 56 жыл салып қайта қабылдамақ. Спорттың 33 түрінен 339 медаль сарапқа салынатын байрақты бәсекеге әлемнің түкпір-түкпірінен 11 мың үміткер қатысады деп жоспарланып отыр. Ал Қазақстан қоржынында әзірге 12 лицензия бар. Олардың арасында спорттық құзға өрмелеуден Ришат Хайбулин, 100-200 метрге брас әдісімен жүзуден Дмитрий Баландин, женгіл атлеттеріміз Ольга Рипакова мен Георгий Шейко, велоспорттан сынға түсетін Евгений Гидич, классикалық түрде садақ атудан құрамында Денис Ганькин, Ильфа Абдулин, Санжар Мусаев бар Қазақстан ерлер құрамасы, ашық суда жүзуден ел намысын қорғайтын Виталий Худяков, және синхронды жүзуден апалы сіңлілі Александра мен Екатерина Немичтер бар. Олардың барлығы олимпиада нормативін орындап, Токиода топ жару үшін дайындықтарын бастап кетті. Айта кету керек, 2020 жылғы жазғы олимпиада ойындары 24 шілде мен тамыздың 9 аралығында өтеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл дода бұрынғы сайыстарға ұқсамайтын, техникалық прогрестер мен инновациялық жетістіктер көрініс табатын бірегей олимпиада болмақ.